Кибер кылмыстыкка шекара жок. Акпараттык технологияларды меңгерген кылмыскерлер шетелде отурып адамдарды алдап согат. Тек бирлескен жумуш гана оң нәтиже берип отур. Жуырда елимизде телефон алаяктарынын жолу кесилди. Украина полициясы менен меморандум жасалып, нәтижесинде казакстандыктарга багытталган 16,5 миллион жалган коңгурууга тоскоол коюлупту. Бул тууралуу бүгүн жаштар жана полиция заманауи кауптердин алдын алуу форумунда ички иштер министри Марат Ахметжанов айтты. Кылмыстын формасы өзгергени менен максаты бир, ол оңой олжага кенелүү. Алаяктарда заманауи технологияларды меңгерип келеди. Сондуктан Алматыда басталган форумда киберкылмыска төтөп берүү маселесине эрекше көңүл бөлүндү. Иш-чарага укук коргоочулар менен катар жаштар да катышты. Жыйындын максаты полиция менен коом арасындагы байланышты арттырып, ортак кауп менен бирге күрөшүү. Министр Марат Ахметжанов курсанттарды дайындоо заман талабына сай өзгерип отурганын айтты. Кеше гана Астанада арнайы киберполиция бөлүмүн ачтык калада. Сондай осындай мына қазір Алматы қаласында осы мынау академияда кибер факультет ашылып жатыр. Өйткені біз көріп отырмыз, қазіргі мынау заман талаптарына осындай біз дайын болуымыз керек. Осындай вызовтарға. Республикалық форумға өзге облыстардан келген жастар алаяқтардан сақтанудың жолдары туралы тренингке қатысып білімдерін шыңдады. Ішкі істер министрлігі Мақан Есболатов атындағы Алматы академиясы оқушылар арасында үздік IT дарын, үздік із кесуші байқауын ұйымдастырыпты. Бүгін жеңімпаздар марапатталды. Академия өзінің сайтында жариялады. Бірінші кезең логика болды. Екінші кезең мен неге жедел уәкіл болғым келеді тақырыбында ғылыми жоба болды. Үшінші кезден эссе сосын бір екі логикалық сұрақ. Оңай ол. Өзіміздің ауытта дайындалып жүрген сұрақтар келді. Киберқылмыстарға қарсы тиімді күресу үшін заңдар күшейтіліп, көршілес елдермен келісімдер жасалуда, дейді ішкі істер министрі. Мысалы, жыл басында украиналық полициямен меморандум жасалған. Нәтижесінде сол елдегі қылмыстық топ құрықталған. Көлеңкелі колорталық құрып алған 41 адам телефонмен көршілес елдердің азаматтарын алдап келген. Аршын Кемелжан, Сұлтан Бейсекенов, Хабар 24, Алматыдан. Департамент басшылары.